Көппіз. Біз біргеміз, яғни біз қоғамда жайлаған жемқорлық деген пасық дертке қарсы шыға аламыз. Біздің қамсыз қарттығымызға кепілдік беретін зейнетақы қорлары және көптеген басқа әлеуметтік институттар осындай схема бойынша барлығы мінсіз жұмыс істейтін еді, егер де жемқорлық болмағанда. Дәрі-дәрмектің болмауы, сапасы сын көтермейтін жолдар, бизнестерді заңсыз тексеру, сапасыз білім, мансап қуу жолындағы кедергілер, балабақшаларға, жеңілдікпен берілетін тұрғын үйлерге шексіз кезектер, жұмыссыздық және жастардың елден көшуі, мұның барлығы халықтың ортақ ақшасын ұрлау мен жемқорлықтың салдары. Жемқорлық латын тілінен аударғанда ыдырау, іріп шіру дегенді білдіреді. Және біздің елімізде басқа адамдарға жақсылық жасағаннан емес, керісінше адамдарды тонап, сол арқылы жүйені бұзу арқылы байып отырған адамдар бар. Бұған бірнеше мысал келтіре кетейік. 10% тендерден, сонымен шаруа бітті, ол сенікі. Кассаға бармай-ақ қой, дәптердің астына сала сал. Заңдар жемқорларға жауапкершіліктен қашуға мүмкіндік береді. Сол себепті бізге арандатушылықты заңдастырып, жемқорларды анықтауға көмектесетіндерге сыйақы беру керек. Осындай заңдарға ие бола отырып, еліміз жемқорлықты тез әрі тиімді жеңе алар еді. Біздің еліміздің болашағы бізге байланысты.